Венесуэла президенті дағдарыс кесірінен тоқыраған фабрикаларды мемлекет меншігіне өткізіп, олардың қожайындарын түрмеге отырғызуға бұйырды. Николас Мадуро мұндай шара өндірістің тоқырауына жол бермейді деп мәлімдеген. Бұдан басқа Венесуэла Колумбиямен шекарада әскери жаттығулар өткізеді. Бұл шара Колумбия билігі венесуэлық оппозицияны қолдап, мәлімдеме жасағаннан кейін қолға алынған. Осы аптада Мадуро ел экономикасына байланысты жариялаған төтенше жағдайдың мерзімін ұзартты. Әте кетейік, Венесуэладағы жағдай әлемдік мұнай бағасы құлдырау салдарынан тауарлар тапшылығы мен инфляция белең алғаннан кейін нашарлап кеткен еді.